Қымбатты достар, егемен еліміздің ұлттық мерекесі Республика күнімен баршаңызды шын жүректен құттықтаймын. Осы жарқын мереке қарсаңында жеңістеріңді бірге атап өту біз үшін қуаныш. Не случайно мы встречаемся с вами накануне этой знаменательной даты, которая 32 года назад символизировала становление новой страны, а сегодня справедливого Казахстана. В преддверии национального праздника Дня Республики мы чествуем 100 обладателей знака Тәуелсіздік ұланы. Сегодняшний день, безусловно, останется в моей памяти на всю жизнь, как день признания моих достижений на таком высоком уровне. Мен Тәуелсіздік ұланы сыйлығын алғанымен мақтанамын. Қазақстанымыз гүлденіп, өркендей берсін. Құрметті Әбілхайыр Бақтыбайұлы, біздің челлендждің бастауын өзіңіз берсеңіз. Көгінен күн аумайтын Қазақстан, төбемде ашық аспан, таза аспан. Қолымда алтын қалам өзің берген, өзіңсің өмір бойы жазар дастан. Байтақ далам бар бағым, жаса, Қазақстан!